Парадтық турға қатысушылардың алғашқы қадамы Сарыарқаның кіндігі болған Ақтоғайдың Ақсораңынан басталды. Жолаушылар көлігін орта жолға тастап, біз Әулие өңіріне дейін жаяу бардық. Саяхатшылардың барлық сапары осы жерден басталды. Қызыларай ауылы маңында орналасқан орталық Қазақстанның ең биік нүктесі болып саналатын тау жотасындағы Әулие өңіріне жету оңай емес. Себебі тау жолы тек жаяу жүрушілерге ғана арналған. Сондықтан саяхаттауды жақсы көретіндер үшін өңірге дейін 4 шақырым қашықтықта жаяу жүріп өту керек болды. Саяхатшылар тобы құрғақ бұталар мен тастарды пайдаланып, қолдан көпір жасап өзендерден де өтті. Одан әрі қарай далалық жерде 1 шақырым қашықтықта жүріп өткеннен кейін бізге сағымдай болып бұлдыраған тау қол созым жерде тұрды. Мұндағы табиғаттың ерекшелігі қайталанбас суретші туындысындай. Қызылды жасылды әдемі гүлдер мен еш жерде кездеспейтін түрлі жәндіктер таза ауа басты айналдырады. Тау етегінде тұрып оған көтерілу қиын екенін барлығы да білді. Алайда таудың қиябетіндегі тек жол саяхатшыларды алған беттерінен қайтара алған жоқ. Жолды қысқарту үшін тау арасындағы бұталардан өтуге тура келді. Ал жотаның ең үстіне шыққанда айналадағы табиғат алақанға салғандай көрінді. Саяхатшыларды Қазақ даласының боямасыз таза табиғаты таң қалдырды. Бәлкім тау тасқа өрмелеп айналаға таңырқай қарау қызықсыз шығар, алайда сұлу табиғаттың адамды өзіне тартып тұрары сөзсіз. Бірер сағаттан кейін біз Әулие өңіріне де жеттік. Бұл жерде экотуризм жақсы дамып келеді. Жергілікті тұрғындар туристерге өз үйлерінде тұруға мүмкіндік жасайды. Оның үстіне қарапайым тұрмыс тіршілікпен таныстырып, Қазақтың ұлттық дәстүрлі тағамдарынан дәм татқызады. Ал жергілікті ақсақалдар Ақсораң жайлы аңыз әфсаналарды тереңнен толғап, ертеден қара кешке дейін айтудан жалықпайды. Келушілерді таудың төсін жарып шыққан қарағай ерекше таң қалдырады. Себебі тау төсін қарағайлы алқаппен жүре отырып, кең даламен етегі сағыммен ұштасқан алып таудың екінші бір шетіне сапар шеге аласыз. Өте жақсы сақталған жергілікті халықтың ұлттық тұрмысы мен болмыс бітімі кез келген саяхатшыны өзіне тартып тұрады. Қызыларайдың тұмса табиғатына қызыққандар Беғазы қорымын айналып өткен емес. Ол қорым қола дәуіріне қатысты Беғазы Дәндібай ескерткішіне жатады. Бұл жерде біздің дәуірімізге дейінгі 12-ші және 8-ші ғасырлар аралығында тұрғызылған көне ғимараттардың қалдықтары табылған. Бұл кезең тарихта жартылай көшпелі мал шаруашылығы мен жеке меншіктің пайда болуымен белгілі. Жергілікті халықтың айтуымен өткенмен танысқан саяхатшылар тобын қоғамдық көлік күтіп тұрды. Орталық Қазақстанның қонақжайлылығы мен курорттық зоналары бұнымен біткен жоқ. Алдағы кезекте тілшілерден құралған туристерді Балқаш қаласы демалыс аймақтары құшақ жая қарсы алды. Екі күн ішінде Ақтоғай ауданы Қызыларай қорықшаға, Бектау ата қорықшасына міне қазір осында маршруттармен өтіп және Балқаш көлі маңайындағы туристік объектілерге осындай арнайы ақпараттық тур өткіздік. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты біздің өңірдің туристік әлеуетін адамдарға және туристік ұйымдарға көрсету және осы өңірлерге туристерді тарту мақсаты болып табылады осы шара. Саяхаттың екінші күні Балқаш және Приозерск қалаларының курорттық демалыс аймақтарында жалғасты. Приозерск қаласынан 4 шақырым жерде Қазақстан Республикасы Президенті істері басқармасының медициналық орталығы Балқаш емдеу сауықтыру кешені бар. Бұл орталық тыныс алу жолдары, жүрек тамырлары, неврологиялық сүйек бұлшықеттерінің зәр шығару жүйесінің ауруларына шалдыққан жандарға емдеуге арналған. Мұнда физиотерапия, емдік физкультура, диеталық тамақтандыру қарастырылған. Сондай-ақ қонақтар үшін мейрамхана, кітапхана, 150 орынға есептелген киноконцерт залы, балалардың ойын алаңы, дискі бар. Караоке, бильярд, шағын кинозал, интернет-кафе де бар. Осылайша еліміздегі демалыс орындары шетелдегі курорттарға баламалы таңдау бола алады. Комплекс рассчитан на 120 номеров, 150 койко-мест. Біздің емдеу сауықтыру кешенінің орталығы қазақстандықтарды ғана емес, шетелдіктерді де қабылдайды. Кешен 120 орынға арналған. Мұндағы емдеу сауықтыру бөлімі біздің мақтанышымыз. Аталмыш кешеннің негізгі қызмет түрлері сумен емдеу, көмір қышқыл ванналары, ингаляция, лазеротерапия, глиотерапия, массаж, акупунктура, жылумен емдеу және тағы да басқа. Саяхатшылар ат басын тіреген тағы бір нысан Балқаш қаласының жанындағы курорттық аймақтар болды. Бұл жердегі туристік кешендер жайлылығы да әртүрлі деңгейде. Онда эконом-класстан бастап жоғарғы сападағы бөлмелер де бар. Демалыс аймағына келген әрбір адам өзіне жанға жайлы бөлме таңдай алады. Егер де сіз белсенді демалыспен жайлылықты таңдап, қаланың қайнаған тірлігін бір сәтке ұмытып, уақытыңыздың көп бөлігін табиғатта өткізгіңіз келсе, онда Балқаш қаласы еліміз бойынша дәл осындай бірден бір орын болып табылады. Балқаш көлінің флорасы мен фаунасы өте бай. Өзеннің жағасында кез келген жерден балықшылар кездестіруге болады. Тыныштық, жайлылық пен таза ауа әрбір демалушыны көпке дейін өзіне тартып тұрары сөзсіз.
И было бы замечательно, я думаю, наладить логистику. Астана мен Алматының екі ортасын жалғап жататын Балқаш қаласына келетін тіке жол жоқ. Оның үстіне мұнда тек поездар ғана келеді, әрі тіркемелі жекелеген вагондар ғана бар. Бұл дегеніміз отандық туризмді дамытудың кері кетіру жолы ғой. Мемлекет субсидия бөліп, әуе ұшақтары тұрақты қатынап тұратын болса, онда бұл жердегі саяхатшылық жақсы дамитын еді. Біз Балқаш көлінің жағасынан 20-ға жоқ демалыс орындарын араладық. Оның әр қайсының өз ерекшеліктері бар. Саяхатшылар үшін көңіл көтерудің түрлі жағдайлары жасалған. Ақпараттық турдың соңғы күнінде тағы бір ерекше мекеннің куәсі болдық. Бектау Ата тауы солтүстік Балқаштың тағы бір қонақ жайлылығын көрсетті. Таудың биіктігі 1500 метрді құрайды. Бектау Ата тау желісінің ұзындығы 4000 гектар. Алайда оның аумағында түрлі шатқалдар мен құздар орналасқан. Мұнда өсімдіктердің 100-ге тарта түрі кең таралған. Олардың 45-і сирек кездесетін болса, 8-і қызыл кітапқа енгізілген. Ал тау етегіндегі жаңбыр суы жаз бойы құрғамайды. Күн мен судың және желдің әсерінен осындай тау сілемдері пайда болған. Сондықтан оның формасын табиғат өзі жасаған. Суретке түсірушілер Бектау Ата тауының жазғы пейзажын түсіру үшін арнайы келеді. Себебі бұл жер шығармашылық адамдарының ой-өрісіне қанат бітіреді. Таңғы арайдың шапағы мен күннің қызарып батқаны таудың үстінен бақылау ерекше көрініс. Біздің ақпараттық саяхатымыз да осы жерден аяқталды. Ал қызықты саяхатты ұйымдастырушылар Қарағанды облысы кәсіпкерлер басқармасы болды. Тіпті Астана қалалық имиджология академиясы да көмек көрсетті. Екі күнге созылған саяхаттан біздің түйгеніміз демалыс іздеп шетел асудың қажеті жоқ. Біздің еліміздің көркем табиғаты өзіне ерекше тартып тұрары сөзсіз.